грим жасау әлемдегі ең оңай жұмыс шығар, иә? Алдыңда отырған адамның бетін дайын бояумен әрлеуден артық жеңіл жұмыс бар ма? Жоқ, жадыра грим мамандығы өте сабырлықты, төзімділікті, шыдамдылықты қажет ететін мамандық. Я өнерге еш қатысы жоқ үш адамның кемінде екеуі гримдеуші маманға осындай сауал қоятыны рас. Дегенмен сырттай ғана барлап ой түйген кісі үшін солай сезілуі де заңдылық. Себебі театрға келген көрермен спектакль сыйлаған ғаламат әсерді режиссер мен актер еңбегіне балайды да сахна сыртындағы кәсібилерінің еңбегі шымылдық сыртында қалып қоя береді. Бізге керегі грим, театральный грим болат, сосын аква грим болат, косметикалар түрлі-түрлі. Одан кейін арнайы, мысалы, гумоз болат. Гумоз дегеніміз қосымша мұрындар жасау актердің образына қарай. Сосын сахнаға арналған сақал мұрт жапсыратын клейлер болат, арнайы тігілген сақал мұрт париктер болат. Солай толық актердің образын жасай аламыз. Ал енді ал жапқышты тағып, сізге бір образ жасауға кірсейік. Қазір енді гумоз жапсыру процесінен бастаймыз. Сізге бір комедиялық образ жасап көреміз. Бұрынғы кезде әртістер сахна гриміне ұнтақталған сүйекті пайдаланған деседі. Ал гример сөзі грек тілінен аударғанда әжім деген мағынаны білдіреді екен. Бір қызығы, Қытай театрларында мамандар тек ер адамның бетін бояйды, және бұл үрдіс әлі күнге дейін бар. Біз тамсана тамашалайтын қойылымен актердің сахнадағы ерекше образы гримерлердің ізденісі мен фантазиясына тікелей байланысты. Сондай қиял ұшқыр мамандардың бірі Жансая Қанатбек қызы Ақшақар және Жеті ергежейлі ертегісіндегі бір образды мен үшін дайындап қойыпты. Жеті гномның құлағы ма? Қандай кейіпкерлерді айтасыз сіз өзіңіздің туындыңыздан шыққан? Маған өзіме ең қатты ұнайтын Бахчисарайский фонтан спектакліндегі Герей образы. Театр мен кино гримінің айырмашылығы неде? Кино гримінде одан да мысалы сақал мұрт тіккенде басқаша театральный тюль ға тігеміз. Ол жерде бір, мысалы, бір талдап тігеді. Мысалы, жабыстырған кезде ол өмірдегідей көрініп тұру керек. Грим де солай. Абай портретінен бөлек ең қиын грим түрі қандай? Жалпы сол ұлы тұлғаларға арналған гримдерді жасау ол қиын. Иә, бояу тілі арқылы кейіпкерін жандандыра түсетін Жансая Қанатбек қызы театр сахнасынан тыс отырып талай бейнені шебер жасаған жан. Грим маманының бұл еңбегі театрға келген әр көрерменнің жүрегінде сақталады. Маған да ең керегі сол дейді кейіпкеріміз. Ал ең жеңіл жасалатын грим түрі? Тек актерға қасын бояу, кірпігін бояу. Қазақстанда грим саласы енді-енді дамып келе жатыр. Қазір енді әртүрлі қойылымдар, спектакльдер, киноларда бұрынғыдай емес қарқынды дамып жатыр. Сол себептен грим мамандығына да сұраныс артуда. Бүгін біз үшін түсініксіздеу жұмбақ мамандықпен етене таныстық. Осы бір қызық кәсіпке тән қағидаларды да білдік. Сахна өнерінің кірпияс саласын зерттеп, бір шама мағлұмат алдық. Жалпы грим маманы көзге көрінбесе де, кез келген уақытта маңызды болып қала бермек.